Сәлем достар, бұл біздің бүгін подкасты. Және бүгін біз қазіргі жастардың спортқа деген қызығушылығы туралы сөйлесеміз. Жастар арасында спорттық қандай түрлері танымал? Олардың мотивациясы қандай? Әлеуметтік желілер мен жаңа технологиялар спортқа қалай әсер етеді? Осы сұрақтарға жауап іздеу үшін біз студияға 4 қонақты шақырдық. Сәлем достар, менің атым Ерболсын. Мен универде футбол және волейбол спорт түрлеріне қатысамын. Сәлем достар, менің есімім Дархан. Мен қазіргі таңда күреспен қарқын түрде айналысамын. Ерекше жетістіктердің бірі кандидат мастер спорты болып табылады. Сәлем достар, менің есімім Айдар. Мен ауыр атлетикамен 1,5 жылдан астам уақыт қарқынды түрде айналысамын. Сәлем достар, менің атым Сабыржан. Мен қазіргі таңда 3 жылдан астам волейбол спортымен айналысудамын. Және де аудандық және облыстық көлемде өзімді танытудамын. Және мен жүргізуші Жавахир. Бүгін біз спортпен айналысатын жастардың саны көбейіп жатыр ма, әлде азайып жатыр ма? Сіздердің ойларыңызша спорт қазіргі трендте ма? Соны талқылаймыз. Спорт соңғы жылдары сәнге айналды. Фитнеске, жүгіруге, жаттығу залдарына баратын жастар саны артып келеді. Бұл әсіресе әлеуметтік желілерде танымал. Дегенмен гаджеттер мен әлеуметтік желілер спортқа деген қызығушылықты азайтып жатыр. Көптеген жастар уақытын смартфонға, компьютерлік ойындарға жұмсайды. Дәл сол әлеуметтік желілер кейбір жастарға мотивация береді. Мысалы, спорттық челлендждер, блогерлердің жаттығу видеолары жастарды спортпен айналысуға итермелейді. Қазір фитнес, жүгіру, футбол, күрес секілді спорт түрлері жастар арасында кеңінен танымал. Әлеуметтік желілерде фитнес-блогерлер мен марафон жүгіретіндер және де стрит-воркаутқа қызығатын жастар көбейіп келеді. Жастар спортқа не үшін барады? Денсаулық па, әлде мода ма? Әлде әлеуметтік желілердің әсері ма? Көп жастар өз денсаулығы үшін спортпен айналысады. Қазір дұрыс тамақтану, салмақ тастау трендте айналды. Жастар өздерін формада ұстауға тырысады. Бірақ көп жастар спортта контент жасау үшін пайдаланады. TikTok пен Instagramда спорттық челлендждер, жаттығу видеолары өте танымал. Яғни спорт жай денсаулық емес, өзін-өзі көрсету тәсіліне айналды. Алайда кейбір жастардың мотивациясы жетіспейді. Біреулер спортпен айналысқысы келеді, бірақ уақыт таппайды. Біреулерге жалқаулық кедергі. Оларға дұрыс мотивация керек. Міне, осы мотивацияны танымал спортшылар, мысалға алғанда Роналду, Месси, Хабиб секілді спортшылардың жетістіктеріне қарай отырып, қазіргі жастар өзіне деген керек мотивацияны және де үлгі болар жақтарды қабылдай алады. Қазіргі жастар арасында спортты қалай насихаттауға болады? Киберспорт пен дәстүрлі спорт арасында бәсекелестік бар ма? Жастарды спортқа тартудың ең тиімді жолдарының бірі ол мектепте немесе университеттерде спорт шараларын көбейту. Спорт шараларын көбейткен сайын жастардың спортқа қызығушылығын тез дамыта аламыз. Бірақ киберспорт қазір өте танымал. Көптеген жастар дәстүрлі спорттан гөрі компьютерлік ойындарға қызығады. Бұл да спорттың бір түрі болып есептеледі. Себебі қазіргі таңда көп жастар мобильді және компьютерлік ойындарға қатты қызығады. Осы ойындар арқылы олар өздерін шыңдайды. Дегенмен шынайы спорттың киберспорттан айырмашылықтары көп. Ол тек физикалық емес, психологиялық дамуға да көмектеседі. Артық ойлардан айырылтып, ерік-жігерді береді. Дегенмен қазіргі жастардың спортқа деген қызығушылығын арттыруға көптеген мүмкіншіліктер бар. Олар спорт клубтарына жазылу, челленджерге қатысу және де мотивациялық видеоларды көру. Мотивациялық видеолар дегеніміз қазіргі таңда көптеген танымал спортшылар өзінің жетістіктерін қалай жеткенін және қандай қиындықтарды бастан кешкенін айтуы және де басқа мүмкіншіліктер қазіргі таңда заман талабына сай көбеюде. Бұның бәрі жастарды спортқа деген ынталандырудың тәсілдері. Қазіргі спорт әлемі технологияның қарқынды дамуына байланысты түбегейлі өзгерістерге ұшырап жатыр. Фитнес-трекерлер, смарт құрылғылар, онлайн жаттығу платформалары және виртуалды жарыстар жастарға спортты жаңа қырынан таныстыруда. Осы өзгерістер спорттың дәстүрлі мәнін сақтап қалу мүмкін бе? Әлде жаңа дәуірдің талаптарына сай қайта қалыптасады ма? Осы сұрақтарға жауап іздеу үшін әрқайсысы өз көзқарасын білдіріңіздер. Менің ойымша технология спортқа деген көзқарасты түбегейлі өзгерткен факторлардың бірі. Бүгінгі таңда жастар өз денсаулығын бақылау және жетістіктерін өлшеу үшін фитнес бақылау құралдарын пайдаланады. Бұл құралдар оларды күнделікті жаттығуларды жүйелеп мотивацияны арттырады. Сонымен қатар технология спортты әрқашан қолжетімді әрі қызықты етеді.
себебі онлайн платформалар арқылы жаңа жаттығу әдістері мен трендтерді оңай меңгеруге болады. Мен Ерболсының айтқандарын толық қолдаймын. Сонымен бірге, әлеуметтік желілердегі спорттық челлендждер мен лайв стримдер жастарды технологияның көмегімен спортқа ынталандыруда ерекше рөл атқарады. Мысалы, онлайн жарыстар мен виртуалды марафондар тек дене шынықтыру ғана емес, бір-бірімен бәсекелесу мен ынтымақтастықты да нығайтады. Бұл үрдіс жастардың спортқа деген қызығушылығын арттырып, олардың шығармашылығын да дамытады. Дегенмен технологияның спортқа әсері жайлы ойларым біраз сыншыл. Кейбір зерттеулер технологияның артық қолданысы спорттық рухтың жоғалуына әкелуі мүмкін деп санайды. Мысалы, виртуалды жаттығуларда адам мен адам арасындағы шынайы қарым-қатынас пен физикалық жанасу жетіспейді. Кейбір егер технология мен дәстүрлі әдістер үйлесімді қолданылса, онда жастар үшін ең үздік тәжірибе қалыптасады деп сенемін. Менің ойымша бұл жағдай екі жақты. Бір жағынан технология спорттың тиімділігін арттырып, жетістіктерге жетуге мүмкіндік береді. Ал екінші жағынан оның қолайсыз тұстары да бар. Алайда жастар осы жаңа мүмкіндіктерді пайдаланып, өздерінің жеке мақсаттары мен спорттық даму жолдарын анықтап жатыр. Осылайша технология мен дәстүрлі спорттың тоғысуы болашаққа жаңа және жан-жақты спорттық мәдениетті қалыптастырады деп сенеміз. Спорттың болашағы қандай бағытта дамиды? Қазіргі трендтер мен технологиялық өзгерістер спорт әлеміне жаңа мүмкіндіктер ашады ма? Жастар осы өзгерістерді қалай дайындалып, өз үлестерін қосып отыр? Осы сұрақтарға жауап беру үшін әрқайсыңыз өз ойларыңызбен бөліссеңіздер. Болашақ спорттың әртүрлі формаларының кеңею негізі болатынына сенемін. Жастар өздерінің жеке дамуы мен кәсіби өсу үшін жаңа спорт түрлерін іздеп, тәжірибе жинақтайды. Мысалы, фитнес пен киберспорттың аралас формалары, виртуалды шындықты қолданылатын жаттығулар. Олар бүгінгі ғана емес, болашаққа спорттың ажырамас бөлігі болады деген ойдамын. Мен де осыған қосыламын. Сонымен қатар спорттық инфрақұрылымның жаңаруы да маңызды рөл атқарады. Жаңа заманның спорт залдары, стадиондар мен ареналар заманауи технологиялармен жабдықталып, жастарға өздерінің таланттарын көрсетуге жаңа жетістіктерге жетуге мүмкіндік береді. Бұл жаңашылдық спорт саласының дамуын жаңа деңгейге көтерді. Болашақ спорттық әлемде дәстүрлі спорт пен киберспорттың арасындағы интеграция тереңдей түседі деп есептеймін. Жастар үшін бұл екі әлемнің артықшылықтарын біріктіретін инновациялық әдістер пайда болады. Осылайша спорт тек дене шынықтыру емес, сонымен қатар шығармашылық және интеллектуалдық даму құралына айналады. Бұл үрдіс жастарды жаңа спорттық жанрларға, әдістерге және тактикаларға қызықтырады. Соңында спорттың болашағы жас ұрпақтың шығармашылығы мен ынтасы тәуелді. Жастар өздерінің жаңа идеялар мен көзқарастарын енгізіп, спорттық мәдениетті жаңартып отырады. Олар технологияны, дәстүрлі әдістерді және әлеуметтік медиа құралдарын тиімді үйлестіре отырып, өздерінің спортқа деген көзқарасын кеңейтеді. Болашақ спорт бізге үлкен үміт пен жаңа мүмкіндіктер әкеледі. Сондықтан әрбір жастардың осы салада өздерінің табуы маңызды. Бүгінгі талқылаудан кейін жастардың спортқа деген көзқарасы әртүрлі екенін түсіндік. Кейбіреулер үшін бұл өмір салты, енді біреулер үшін тренд. Ал кейбір жастар спорттың орнына киберспортты таңдайды. Менің ойымша, ең басты белсенді өмір сүру спорттың түрі маңызды емес. Ең бастысы қозғалыс. Егер адам күнделікті жаттығу жасаса, немесе спортпен айналысса, бұл оның денсаулығына да, психологиясына да өте пайдалы. Бірақ бәрі бірдей спортқа қызықпайды. Кейбіреулерге мотивация жетіспейді. Сондықтан спортты жастарға дұрыс насихаттау керек. Әлеуметтік желілер мен танымал спортшылардың рөлі осында маңызды. Дәстүрлі спорт пен киберспорттың арасында таңдау жасайтын жастар көп. Біреу далада футбол ойнағанды ұнатады, ал біреу виртуалды әлемде жарысқанды жөн көреді. Бірақ денсаулық тұрғысынан қарасақ, физикалық белсенділік бәрібір маңыздырақ. Жастарға ең бастысы спортты өздеріне ұнайтын формада табу. Біреу жүгіруді жақсы көреді, біреу фитнеске барғанды жақсы көреді. Біреу күреспен айналысса, біреуі басқа спортты таңдайды. Ең бастысы қозғалысы өмір салтына айналдыру. Дұрыс айтасыздар. Қандай спорт түрі болса да, маңыздысы салауатты өмір салтын ұстану. Бүгінгі қызықты әңгімелеріңіз үшін баршаңызға рахмет. Келесі эпизодта кездескенше.